Ал Түркістан облысында Indigo 24 Evolution қаржылық пирамидасын құрып, жәбірленушілерге миллиардтаған шығын келтірген 25 әйелдің ісі сотта қаралуда. Облыстық прокуратураның мәліметінше айыпталушылар 4 жыл бұрын Жетісай, Мақтарал, Шардара аудандарында қаржы пирамидасын құрып, оған 3000-нан астам азаматты тартқан. Ал заңсыз ұйымның қатарына енген адамдар 3 миллиард теңгеден астам қаржы құйған. Олардың басым көпшілігі мектеп мұғалімдері болған. Жәбірленушілер қомақты ақшалар салғаннан кейін алаяқтардың құрбаны болғандарын түсінген, тергеу шаралары 2 жылдан астам уақытқа созылды.